қысаяқ, бояймыз әдемі етіп, бояймыз әдемі етіп. Үйінің жанынан шағын орталық ашылып, ыңғайлы болды дейді кейіпкеріміз. Алысқа барудың қажеті жоқ. Әрі ыңғайлы, әрі сапалы білім мен тәрбие. Мен балама осы шағын орталықтан бұлдыр орын берді. Бізге осы шағын орталықтан орын бергеніне өте көптен көп қуаныштымыз. Себебі бізге өте ыңғайлы. Біз осы маңда, осы жерде тұрамыз. Балабақшада балаларға барлық мүмкіндіктер жасалған. Балабақша таза, жылы, әдемі, және де тәрбиешілер барлығы да, әкімшілік барлығы да жақсы. Бұл шағын орталық мемлекеттік балапан бағдарламасы аясында ашылған. 25 баладан 2 топ шақталды. Бар жоғы 50 бүлдіршін тәлім алуда. Работают 10 сотрудников, 4 воспитателя, 2 помощника. Біздің балабақшада 10 педагог маман жұмыс істейді. Сонымен қатар логопед, қазақ тіл мамандары да бар. Балапан бағдарламасы Теріскейде 2010 жылдан бер іске қосылған. Облыста 546 мектепке дейінгі мекеме жұмыс атқарады. Солардың ішіндегі 468-і шағын орталықтар. Ол жерде 23 мыңға жуық бүлдіршіндер тәрбиеленуде. Солтүстік Қазақстан облысында мектепке дейінгі жастағы балалардың 98% мектепке дейінгі мекемелерде тәрбиемен қамтылған. Биылғы жылы 900 жаңа орын ашылды. Теріскейдегі 486 шағын орталықта таңертеңнен кешке дейінгі баратын толыққанды мекеме саны 262. Оның ішіндегі 406-ы мемлекеттік меншігіндегі. Тәрбиеленіп жатқан бала саны 11 мыңға жуық. Тек бір ғана Петропавл қаласында 58 мектепке дейінгі мекеме жұмыс атқарады. Оның ішінде 23 шағын орталықта. Қамтылған бала саны 8,5 мың бүлдіршін. Ал мемлекеттік әріптесі қарым-қатынасы 12 балабақша мен 9 шағын орталықтар ашылған. Сонымен қатар айтып өту керек, біздің облысымызда жекеменшік өкілдері де осы салаға тартылған. Петропавл қаласында жекеменшік әріптестікпен 2 бала салынып қолданысқа берілді. Және бүгінгі күні жаңа мерекелік күндері қарсаңында тағы да бір балабақша ашылуға дайын. Бүгінде 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндердің мектепке дейінгі тәрбиемен қамтылуы облыс орталығында 93, ал аймақ бойынша 100% құрап отыр. Қосбірде перзентін мектеп жанынан ашылған орталыққа беріп тұрмысымыз жеңілдеді деуде кейіпкеріміз. Русанның ұлы да қызы да аудан орталығында ашылған жаңа шағын орталықтың белсенді бүлдіршіндері. Ата-аналар арасында өткен спорттық, отбасылық жарыстарда жүлделі орындарды иеленді. Мектеп жанынан Балбұлақ шағын орталығы ашылды. Қазіргі таңда мен Нұрлан Кәусар қызының ата-анасымын. Жалпы шағын орталығымыз өте керемет, тәрбиеленушілерге жақсы. Жалпы қаладағы, аудандардағы шағын орталықтармен, балабақшалармен кең көлемде тәрбиешілер уақытылы іс-шараларды, спорттық іс-шаралар, басқа да іс-әрекеттерін жақсы орындайды. Русланның 2 бүлдіршіні баратын Алғабас ауданындағы шағын орталық 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндерге арналған. Орталықтың тәрбиеленушілері өз біліктіліктерін ұдайы көтеруде. Жоғары, бірінші және екінші санатты мамандар бүлдіршіндерге тәлім мен тәрбие беруде. Тәрбиешілердің оқу қызметі барысында біз көптеген жаңа әдіс тәсілдерді қолданып отырамыз. Соның ішінде триз технологиясы балаларды саусақтармен жұмыс істеуге көбірек көңіл бөлеміз. Сонымен бірге клексиграфияны қолданамыз. Мұнда сия тамшылармен балалардың неше түрлі өрнектерді шығаруына, әртүрлі түстерді аңғара білуіне көбірек көңіл бөлеміз. Сонымен бірге көршілес Ресей мемлекетінен алынған жаңа технологиялардың біз қазақша баламалармен өзімізге, өзіміздің оқу қызметтерімізге лайықтап қолданып жүрміз. Оңтүстік өлке бұл халқы тығыз орналасқан туу көрсеткіші жоғары аймақ.
Бұл жерде бала санының көптігінен мектепке дейінгі мекеменің жетіспеушілігі түйткілді мәселеге айналды. Қазақстан бойынша оңтүстік өлкеде шағын орталықта білім мен тәрбие алатын бүлдіршіндер саны 30 мыңнан асып жығылады. Салыстырмалы түрде халқы тығыз орналасқан 3 аймақты алсақ, бұл аймақ көш басында. Алматы облысы бойынша 16506 бала, Шығыс Қазақстан облысы бойынша 21461 бала, ал оңтүстік Қазақстан облысында 30916 бала мектепке дейінгі мекемеге барады екен. Бүгінгі таңда облыс бойынша 1647 мектепке дейінгі ұйымдар жұмыс жасайды. Оның 1167-сі балабақша, 480-і шағын орталықтар. Ал 1 мен 6 жастағы жаңағы 176824 бала қамтылып, 49-да 6% құраса, оның ішінде 3 мен 6 жастағы балаларды 166324 баланы қамтып, 84-те 2% қамтып отыр. Республика бойынша оңтүстік өлке ашылған шағын орталықтар санынан 3-ші орында. Бұл аймақта 481 шағын орталық жұмыс істеуде. Бұл көрсеткіштің 90% мемлекеттің қолдауымен ашылғандар. Олардың ішінде 369 шағын орталық толық күнге бүлдіршіндер қабылдайды. Мемлекеттің меншігіндегі шағын орталықтар саны 400, тәрбиеленетін бала саны 25 мың. 2013 жылы балапан бағдарламасы шықты. Сондағы басты мақсат 3 пен 6 жастағы балаларды қамту болатын. Сол мақсатта мынау шетелдің тәжірибесіне сүйене отырып, мынау шағын орталықтар пайда бола бастады. Бұл жердегі мақсат мынау халықтың мектепке дейінгі ұйымдарға қызметін жаңағы сапасын арттыру, 3 пен 6 жас балаларды қамту болып табылатын. Сол мақсатта бізде қазіргі облыста 480 шағын орталық бар дедік. Қамтуымыз 84% құрап отыр. Қазіргі таңда оңтүстікте 3 пен 6 жас аралығындағы балалардың балабақшамен қамтылуы 81,8%, көрсеткішті 100%-ға жеткізу 2019 жылға жоспарланған.